өңірде нит санатындағы жастар үлесі 3,7 пайыз бұл республика бойынша ең төменгі көрсеткіш жергілікті атқарушы орган алдында жұмысты одан әрі жандандыру міндеті тұр жас проджект жобасы осы мақсатты көздейді кәсіп бастаудың тың тетігі туралы кезекті брифингте баяндалды жоба жастардың өз әлеуетін өмірлік дағдылары мен көшбасшылық қасиеттерін дамытуға бағытталған жұмыс түмейтін және оқымайтын сондай ақ жұмысы болатыра табысы төмен қатысушыларға басымдық беріледі әлеуметтік жоба аясында 12 білім беру 16 спорт 14 төрт демалыс орталықтары мен шығармашылық үйірмесі 31 наубайхана мен кондитерлік цех 13 үш тігін шеберханасы он ашылды жоба іске асырылды жоба бойынша келіп түскен өтініштер қаралып нәтижесінде нит санатындағы сегіз жас грантқа ие болды 2024 жылы жас проджект жобасы қазақстан республикасы мәдениет және ақпарат министрлігінің қолдауымен азаматтық бастамаларды қолдау орталығы арқылы еліміздің 20 өңірінде іске асырылуы жоспарланып отыр біздің өңірде жобаны қорған м қоғамдық бірлестігі іске асыратын болады Белға 24-ші наурызға дейін 18 бен 35 жас аралығындағы нысаналы топ үшін ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүргізіледі 25-ші сәуір мен ші мамыр аралығында конкурстық өтініштер іріктеледі 15-ші мамырда жеңімпаздар анықталады 1 миллион теңгеге дейін қаржыға е болған жобаның жеңімпаздары өздеріне әлеуметтік міндеттемелер алады грант егері ә, шаштараз бағытымен әлеуметтік жобаға қатысқан болатын ол жерде өз бизнесін айналдырып кету мақсатында емес ә, үш ай мерзімде көрсетілген жобадағыдай ә, егде жастағы және көпбалалы аналардың балдарын ә, тегін түрде жұмасына екі рет шаш қызметтер көрсеткен болатын және үш ай мерзімі аяқталғаннан кейін әлеуметтік жобаның ә, ары қарай өзінің шағын бизнесін айналдырып кетуге болады биыл өтініш беруші өз жобасын төрт ай мерзімнен асырмай жүзеге асыруы тиіс жергілікті қоғамдастықтың әлеуметтік мәселелерін шешуге назар аударылады ернұр кінәма қалыбек ақырап ақжайық ақпарат